Енді спорт ақпараттары. Шымкенттегі Қажымұқан атындағы орталық стадионда бокстан жасөспірімдердің арасында облыс біріншілігі басталды. Жарысқа облысымыздың барлық аудандарынан 420-дан астам жас қатысуда. Біріншілікті даңқты боксшы Сидней Олимпиадасының күміс жүлдегері Мұхтархан Ділдәбеков ұйымдастыруда. Оңтүстік Қазақстан облысы боксы дамыған өңір болып табылады. Қазір ұлттық құрама сапында 3 боксшы өнер көрсетеді. Ал биылғы жарысқа облысымыздың барлық аудандарынан 2001 және 2002 жылы туылған өрендер қатысуда. Жекпе-жек барысында олардың ринг алаңында өздеріне деген сенімділіктері сыналады. Жеңімпаз атанғандары республикалық чемпионатқа қатысу үшін облыс құрамасына мүше болып алынатын болады. Ақтық сындағы бәсекелер 19 ақпан күні өтеді. Дене шынықтыруды оқыту модульдерін жетілдіру. Осындай тақырыпта Бекзат Саттарханов атындағы дарынды балаларға арналған спорт мектеп интернатында ғылыми кеңес өтті. Ғылыми кеңеске оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық институтының бірінші проректоры доцент Башагүл Исабек қатысты. Онда әр спорт түрлері бойынша дарынды спортшылардың шеберлігін жетілдіру жөніндегі іс тәжірибелер талқыланды. Қазақ спорт дарынды балаларды жаңағы мектебі сондықтан енді біз бұндай семинар біздің мектебімізде бірінші рет өтіп жатыр. Енді бүгін соның нәтижесін көреміз. Барлықтарыңызға рахмет. Жиын барысында Сидней Олимпиадасының чемпионы Бекзат Саттархановтың ғаламат жетістігі мен бүгінгі таңдағы жас спортшылардың жетістігін насихаттаған деректі фильм көрсетілді. Жастар өз қатарына қарап теңесетіні белгілі. Сондықтан да алдағы кезде осындай шараларды орта мектептерде де өткізу қолға алынатын болады. Асхат Мырзахметов, Ілияс Жолдас, Жазира Лекерова, оңтүстік ақпарат.